Бүгінгі дәрістің тақырыбы серологиялық реакциялар. Дәрісті оқушы профессор, медицина ғылымдарының кандидаты Марат Мауытканович, Оразалин атындағы микробиология кафедрасының оқытушы PhD Кайырханова Іңкәр Үкімханова. Серологиялық реакцияларға тоқталмас бұрын, негізгі терминдерге көңіл аударайық. Ол бізде бірінші диагностикалық сарысулар. Диагностикалық сарысулар дегеніміз, серологиялық реакциялар кезінде қолданылатын негізгі компоненттердің біріне жатады. Диагностикалық сарысуларды алу үшін жануарларды иммунизациялау арқылы аламыз. Яғни жануарларға белгілі бір антигендерді қайталап енгізу арқылы науқасты жануарлардың қан сарысуында түзілген антиденелерді аламыз. Яғни бұндай диагностикалық сарысулар серологиялық реакциялар кезінде белгісіз антигендерді анықтау үшін қолданылады. Келесі ұғым – диагностикумдар. Диагностикумдар дегеніміз белгілі өлген микробтардың денесінен тұрады. Диагностикумдардың құрамы микробтар, яғни бактериялар, вирустар немесе микробтоксиндері болуы мүмкін. Диагностикумдарды серологиялық реакцияларда белгісіз антиденелерді анықтау кезінде қолданамыз. Серологиялық реакциялар дегеніміз не? Яғни серологиялық реакциялар антиген-антидене комплексі түзілетін реакциялар, мұнда иммунды сарысуы қатысумен жүретін реакциялар болып табылады. Серологиялық реакциялар инфекциялық және инфекциялық емес ауруларды анықтауда қолданылады. Жалпы серологиялық реакциялар екі түрлі жүреді, яғни спецификалық және беспецификалық фазадан өтеді. Спецификалық фазада антидененің белсенді орталығы антигеннің детерминантымен спецификалық байланысқа жедел түседі. Содан кейін беспецификалық фазасы басталады. Бұл кезде физикалық көріністер пайда болады. Яғни агглютинация реакциясында тұнба, прецепитация реакциясында лайлану және тағы басқа. Жалпы серологиялық реакциялар екі түрлі мақсатта қолданылады, яғни серодиагностика үшін немесе сероидентификация үшін. Серодиагностика кезінде, яғни аурудың қан сарысуы алынады, себебі аурудың қан сарысуындағы антиденелер белгісіз. Бұл жағдайда диагностикум қолданамыз, яғни белгілі антигенді. Серодиагностика, сероидентификация кезінде антиген белгісіз болады, яғни науқастан зерттеу материалын аламыз. Яғни бактерия, вирус болуы мүмкін зерттеу материалы. Бұл кезде антиген белгісіз, оған жаңағы белгілі диагностикалық сарысуын қолданамыз. Диагностикалық сарысудың құрамындағы антиденелер белгілі болады. Серологиялық реакциялардың бірнеше түрлері бар, яғни қарапайым және күрделі серологиялық реакцияларды ажыратамыз. Қарапайым серологиялық реакцияларға агглютинация реакциясын, прецепитация реакциясын, комплимент байланыстыру реакциясын жатқызуға болады. Күрделі реакцияларға иммунофлюоресценті реакция, иммуноферментті талдау және тағы басқалар. Агглютинация реакциясына келетін болсақ, агглютинация реакциясын қою үшін антиген антидене қажет. Яғни агглютинация реакциясы жайылмалы және болжау мақсатында қолданылады. Агглютинация реакциясын бірнеше аурулар кезінде аурудан бөлініп шығарылған қоздырғыштың түрін анықтауда қолданамыз. Немесе аурудың қан сарысындағы антиденен анықтау үшін қолданамыз. Қан топтарын анықтау үшін қолдануға болады. Агглютинация реакциясында антидене бар екенін анықтау үшін жайылған түрін қолданады. Ең бірінші сарысудың әртүрлі сұйылтуына диагностикумды қосамыз. Термостатқа 37 градуста бірнеше сағаттан кейін ең жоғары сұйылту пайда болған, ең жоғарғы сұйылтуда пайда болған тұнбаны байқаймыз. Яғни агглютинация реакциясы екі түрде қолданады. Бұл шыны бетінде қойылуы мүмкін және пробиркада. Шыны бетінде болжамдық мақсатта, яғни белгісіз антигенді анықтау кезінде, жайылмалы реакция ол антидене анықтау кезінде қолданылады. Бұл кезде ең алдымен шыны бетіндегі агглютинация реакциясында бір жағы бақылау болады, екінші жағы диагностикалық болады.
бақылау жағына изотоникалық ерітінді және бактерия культурасын саламыз. Бактерия дақылын, екінші жағына бактерия дақылын және диагностикалық сарысу. Мұнда антиген белгісіз болады, антигенге диагностикалық сарысу. Диагностикалық сарысудың құрамында белгілі антидене бар. Егер реакция оң болатын болса, нағыз реакция қойған жағында бізде хлопиялар, дәндер пайда болады. Егер болжам реакция оң болатын болса, онда жайылма реакция, яғни пробиркадағы агглютинация реакциясын қоюымыз қажет. Жайылмалы агглютинация реакциясы ол жаңағы пробиркада қойылады. Ол үшін сарысудың әртүрлі сұйылтуын алып, оны диагностикамен араластырамыз. Егер тұнба болған жағдайда реакция оң. Агглютинация реакциясының нәтижесін көру үшін бізде негізгі зат электролит қолданады. Мұнда электролит бізде натрий хлоридінің ерітіндісі. Келесі реакция бізде прецепитация реакциясы. Прецепитация реакциясын тұнбаға түсу реакциясы деп атайды. Бұл кезде ерігіш антиген қолданылады. Сол спецификалық антиденлерме байланысып ерімейтін комплекс түзеді. Оның екі түрі белгілі. Яғни, біз прецепитация реакциясын жіңішке пробиркада немесе гелде жүргіземіз. Жіңішке пробиркада жүргізген кезде ең бірінші қан сарысуын құямыз. Оның үстіне араластырмай антиген ерітіндісін құямыз. Егер антиген мен антидене бір-біріне сәйкес келсе, ортасында лайлану түрінде ақ жолақ пайда болады. Немесе гелдегі прецепитация реакциясы, бұл бізде күл ауруының кезінде жиі қолданады. Ақ жолаққа иммуда сарысу, диагностикалық сарысуды құямыз. Гелде шұңқырлар жасап, ол шұңқырға белгісіз антигенді құямыз. Науқастың жаңағы алынған антиген. Егер реакция оң болса, гелде жолақтар пайда болады. Яғни антиденемен, иммунды сарысуымен антигеннің ортасында ақ жолақ пайда болады. Бұл мына жақтан антидененің, мына жақтан антигеннің бір-біріне жақындап комплекс кешен түзіп, лайлану түрінде бізге көзге көрінеді. Келесі реакция бізде комплимент байланыстыру реакциясы. Комплимент байланыстыру реакциясы екі жүйеден тұрады. Ол негізгі жүйе және гемолитикалық жүйе. Негізгі жүйе үшін ерігіш антиген керек, қан сарысуы және комплимент. Комплимент дегеніміз не? Комплимент дегеніміз антиген мен антидене қосылған кезде белсендендірілетін, жай кезде енжар болатын сарысудың ақуызды күрделі кешені. Екінші бізде жүйе ол гемолитикалық жүйе. Гемолитикалық жүйе қой эритроциттерінен, яғни ол антигеннен және гемолитикалық қан сарысы қой эритроцитіне қарсы антиденеден тұрады. Яғни дайын жүйе. Комплимент байланыстыру реакциясы екі фазадан тұрады. Ең бірінші фазада антиген мен антидене бір-бірімен байланыс құрайды. Екінші фазада осы комплекске комплименттің қосылуы болады. Комплимент байланыстыру реакциясы теріс болған жағдайдағы көрініс. Яғни, бізде алынатын зат антиген, науқастың қан сарысуы және комплимент. Ең бірінші пробиркаға антигенді, антиденені, науқастың қан сарысуын және комплиментті қосамыз. Егер антиген антиденеге сәйкес келетін болса, онда комплимент осы комплексқа кешенге қосылады. Ал егер антиген антиденеге сәйкес болмаса, біздің жағдайымыздағыдай, онда комплимент біз антиген бізде бос қалады да, комплимент дайын жүйе, яғни қой эритроциттермен гемолитикалық сарысудан тұратын дайын кешенге барып жабысады. Бұл кезде комплимент эритроцитті ерітіп, гемолиз пайда болады. Егер реакция нәтижесінде гемолиз пайда болса, комплимент байланыстыру реакциясы теріс деген сөз. Келесі оң болғандағы жағдай, яғни антиген аламыз, науқастың қан сарысуы. Антиген бізде бұл жерде диагностикум. Сосын комплимент құямыз және гемолитикалық жүйе. Егер антиген антиденеге сәйкес келетін болса, олар кешен құрайды, комплимент барып соларға жабысады. Себебі біз айттық, комплимент антиген антидене комплексі пайда болғанда ғана белсендендіріліп, соларды ерітуге қатысатын ақуыздардың кешені. Ал гемолитикалық жүйе бос қалады. Яғни эритроцит сол беті қалады, сондықтан гемолиз болмайды, реакция оң болады.
Келесі бізде реакция иммунофлюоресценция реакциясы. Иммунофлюоресценция реакциясы үшін таңбаланған антидене флюорохроммен бекітілген антиден және антиген қажет. Егер антиген мен антидене бір-біріне сәйкес келсе, онда оның нәтижесін люминесценті микроскоп арқылы көре аламыз. Иммунофлюоресценция реакциясы қою үшін иммунофлюоресценция реакциясының екі түрі болады. Яғни ол тура реакция және тура емес реакция. Тура реакциясы кезінде антиген оған флюорохроммен бекітілген антидене қосамыз және микроскоптан қараймыз. Люминесценті микроскоптан. Люминесценті микроскоптан қарағанда, егер антиген мен антидене бір-біріне сәйкес келсе, олар жабысып комплекс құрайды. Ол кезде микроскоптан қарағанда бактерияның айналасы шеті жасыл түсті сәуле беріп тұрғанын көруге болады. Мына суреттен көруге болады. Тура емес реакция кезінде антиген оған плюс жаңағы флюорохроммен бекітілген антидене және осы антиденеге қарсы антиглобулиндік сарысу қолданылады. Бұл реакцияның нәтижесі де бактериялардың айналасының жасыл түсті жарқырауымен көрінеді. Келесі реакция бізде иммуноферментті талдау. Иммуноферментті талдау тура және тура емес реакциялардан тұрады. Бұнда да антиген, антидене және антиглобулинді сарысу қолданылады. Және индикаторлық жүйе қолданылады. Иммуноферментті талдаудың жаңағы антидене анықтау кезінде бізде антиген, оған қарсы антидене және ферментпен өңделген антиглобулиндік сарысу қолданылады. Реакция оң болса, реакцияның нәтижесін көру үшін арнайы зат хромоген қосылады. Бұл иммуноферментті талдау реакциясы арнайы планшетте жүргізіледі. Планшетке жаңағы қажетті компоненттерді, заттарды ретімен салуымыз керек. Хромоген деген осы ферменттің әсерінен ыдырайтын зат. Егер қаншалықты антиген-антидене кешендері көп болса, соншалықты жаңағы пайда болатын түс сары түстің сары түс күңгірт болады. Антигенді анықтау кезінде бұл реакцияны сэндвич реакциясы дейді, яғни антидене белгілі қан сарысу, яғни иммунды диагностикалық сарысу, науқастың зерттелетін материалы яғни антиген белгісіз, сосын осы антиденеге қарсы антиглобулиндік сарысу ферментпен белгіленген. Реакция нәтижесінде үш комплексті қосқаннан кейін үстіне хромоген құямыз. Реакция оң болса, ферменттің әсерінен хромоген ыдырап, планшеттегі сұйықтық сары түске боялады. Серологиялық реакциялардың қолдануы. Серологиялық реакциялар әртүрлі айттық инфекциялық және инфекциялық емес ауруларды анықтауда қолданылады. Соның бірі агглютинация реакциясы. Агглютинация реакциясы көбінесе инфекциялық ауруларда, бруцеллез ауруында, видаль реакциясы, бруцеллез ауруында Райт-Хедельсон реакциясы, үш жүрегі ауруында видаль реакциясы үшін қолданылады. Комплимент байланысты реакциясы, мирез ауруында Вассерман реакциясы және вирусты инфекциялар диагностикалау үшін қолданылады. Иммунды флюоресценті реакция хламидиозды, микоплазмозды, вирусты инфекцияларды диагностикалау кезінде қолданылады. Прецепитация реакциясы адам иммуноглобулиндерін анықтау үшін әртүрлі антигендерді анықтау үшін қолданады. Иммуноферментті талдау ол гепатит вирусын анықтауда, адамның қорғаныш тапшылығының қоздырғышын анықтауда қолданылады. Назарларыңызға рахмет.